қоғамдық кеңес мүшелері өздерінің алқалы жиындарын өткізіп, Екібастұз қаласы әкімі мен мәслихат хатшысының есебін тыңдады. Олар 2019 жылы атқарылған жұмыстар мен биылға деген жоспарлармен бөлісті. Алдымен шаһар басшысы баяндама жасады. Для поддержки МСБ в регионе работает. Шағын және орта бизнесті қолдау үшін тиімді тәсілдер бар, және жыл сайын оны қолданып жатқан кәсіпкерлер саны арта түсуде. Есепті кезеңде жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнестің үлесі 4%-ға көбейді. 2019 жылдың 3-ші 90-ының қорытындысы бойынша олар өндірген өнім көлемі 88,8 миллиард теңгені құрады. Оның өзі алдыңғы жылмен салыстырғанда 110%-ды құрайды. Бұл салада 24 мың адам еңбек етеді. Ол барлық екібастұздықтардың 30%. Жетістіктермен қатар әкім түйіні шешілмей тұрған мәселелерге де тоқтады. Оның бірі қоғамдық жолаушылар тасымалы. Бүгінгі күні автобустардың аялдамаға келу уақытының алшақтығы қалалықтардың көңілінен шықпауда. Оның үстіне автобустарда ескірген. Оны шешу үшін әкімшілік пен тасымалдаушылар автобустарды жаңартуды қарастырып жатса, оның үстіне біздегі тариф еліміздегі ең төмен тарифтердің бірі болып есептеледі. Қоғамдық кеңес депутаттармен бірге оны көтеру не сол көлемді қалдыру мәселесін талдау керек деп есептейді әкім. Бұдан басқа Екібастұз жылу орталығының жағдайы да мәз емес, кәсіпорын шығынға батуда. Осыған орай Екібастұз әкімдігі мен жылу орталығының құрылтайшысы Павлодар энерго компаниясымен бірге үш жол қарастырып жатыр. Оның ішінде тарифті көтеру, мемлекеттік жекеменшік серіктестік арқылы жобаны іске асыру, немесе жылу орталығын коммуналдық меншікке қайтару бар. Экологиялық ахуалда билік назарында, жарық пен көмір өндіруші кәсіпорындар қаланың дамуына өз үлестерін қосып қана қоймай, ауаға лас заттарды шығаруда. Алдын ала деректер бойынша өнеркәсіптік кәсіпорындар алдағы 3 жылда табиғатты қорғау шараларына деп 7,5 миллиард теңге жұмсауды жоспарлауда. Ол ауаға шығарылатын лас заттарды 30%-ға кемітеді. Осылайша әр салаға тоқтаған әкім қоғамдық кеңес мүшелерінің сұрақтарына жауап берді. Облысымыздың құрметті азаматы Ленин Баталов биылғы қыс қарлы екенін айтып, республикалық жолдарды қардан тазалау мәселесін көтерді. Қазіргі уақытта Шілерті Қарағанды жолындағы көпірін қайта салу жүріп жатқандықтан онымен жүруге болмайды. Сондықтан Қарағандыға Бозша көлмен жүруге тура келуде. Осыған орай онымен өту қиынға соғуда. Қазавтожол кәсіпорны шілде айында жоғарыда аталған көпірді қолданысқа береміз деп отыр. Оның үстіне автобанға қар көп жиналып, көліктердің жүруін қиындықтар пайда болды. Ондай жағдайда келер қысты болдырмау үшін қазавтожол жаңа арнайы техникаларын алу қажеттігін айтып хат жолдадық. Оны қоса қар көп түскен жерлерге тағы да қосымша қар тоқтатқыштар орнату керектігін көтерудеміз. Ғалия Балтабекова қаланың оңтүстік бөлігінің дренаж жүйесінің құрылысын көтергенімен, әкім алдымен кәріз жүйесін салып алуды жөн көрудеміз деп жауап берді. Бұдан соң депутаттық корпустың атқарған жұмыстары жөнінде мәслихат хатшысы баяндады. Астық жинау компаниясы барысымен танысу мақсатында мәслихаттық жұмыс тобы Әлкей Марғұман атындағы ауылға барды. Қатысушылар мен жеке кәсіпкер Бұманбаев және Бұқаев шаруашылығының қожалығына егіс алқаптарының және астық алқаптарының аралады. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілердің айтуынша арзандатылған жанармай материалдары іс жүзінде қымбатқа түседі. Себебі Павлодар қаласының мұнай базасынан өз бетінше алып шығу керек. Халық қалаулыларда Екібастұзда атқарылып жатқан істерді мемлекеттік бағдарламалардың орындалуын назарда ұстауды. Қоғамдық кеңес есеп берушілердің баяндамаларына көңілдері толып, ағымдағы жылы да оң істер көп болсын деген тілектерін айтты.